Қазақстан халқы ассамблеясының жылы. Бұл жыл немен есте қалады? Әрине, ассамблея туының түрлі арақашықтықта болып қайтуымен, ол солтүстік полюсте мұзға тігіліп, ғарыш орбитасына аттанды. Жерде мыңдаған шақырым жүріп, әуе арқылы ұшып, адамдар бір-бірімен тығыз араласа бастады. Сондай-ақ, биыл бірқатар рекордтарға қол жеткізілді. Мәселен, Астанада 3000 адам мен рекордтар кітабының судьясына жеткен қазақтың ет әзірленді. Бұл жылы көптеген мейірімді іс-әрекеттер жасалып, Қазақстан халқы ассамблеясы қайырымдылық шаралары ұйымдастырылды. Ұйым мүшелері мыңдаған адамға қол ұшын созды. Ауқымды шаралар барысында біз бөлек адамдардың күнделікті жұмысына назар аудармаймыз. Сол себепті елімізде бейбітшілік пен келісімге өз үлесін қосқан азаматтар жайлы осы бағдарлама аясында баяндамақшымыз. Шығарылым Қазақстанның этномәдени бірлестіктерінің жұмысына арналған. Ұйымдастырушылар бұл шараны Қазақстан халқы ассамблеясының жылына арнап өткізді. Елордамызда өнерсүйер қауым үшін екі музыкалық ұжымның есептік концерті өтті. Олар Чинрю вокалдық ансамблі мен Станичники казах хоры. Корей және славян ұлттық киімдерін киген жігіттер мен қыздар қонақтар назарына хор өлеңдері мен билерін орындады. Бұл керемет қойылымнан бүлдіршіндер де қапы қалмады. Корей этномәдени бірлестігі ансамблінің кіші тобы Миссон ансамблі қуыршақтар биін биледі. Топ мүшелерінің жасы 5-те. Жасына қарамастан балалар сахнада өздерін тәжірибелі әртіс ретінде ұстады. Корей және славян ансамбльдерінің бірге өнер көрсетуі кездейсоқ жағдай емес. Чинрю мен Станичники топтары биыл өзінің 15 жылдығын атап өтуде. Бұл ұжымдардың шығармашылығы халықтың көңілінен әбден шықты десе қателеспейміз. Олар әндерін тек орыс және корей тілдерінде ғана емес, қазақ тілінде де шырқады. Ұжымдардың репертуарында танымал қазақ әндері көп. Әртістер бұл өлеңдерді халықаралық сахнада орындаған. Осы 15 жыл көзі ашып жұмғанша өтіп шықты. Бұл уақыт ызымырап өтті. Біз 2000 жылы ашылдық. Қол жеткізілген нәтижелеріміз қуантарлық. Біз түрлі халықаралық фестивальдердің лауреаттары атандық. Екі рет Мәскеуде болдық. 50 мемлекет өкілдері қатысқан байқауларда Қазақстанның намысын қорғадық. ЛАТ республикалық славян қозғалысының Астанадағы өкілдік ашқан. Станичники казах хоры 2000 жылдың тамыз айында ашылды. Ұжым осы уақыт ішінде 200-ден астам концерт берді. Бұл концерттерді Қазақстан, Украина, Ресей, Үндістан елдерінің 120 мыңдай астам көрермені тамашалай алды. Астана қаласы корейлерінің этномәдени бірлестігі қоғамдық бірлестігінің Чинрю вокалдық ансамблі 2000 жылы қараша айында құрылған. Ұжым репертуарында қазақ, орыс, корей тілінде орындалатын 30-дан астам ән бар. Олар қалалық және республикалық шараларға әрдайым белсенді қатысуда, ал көптеген марапаттар мен алғыс хаттар осының айқын дәлелі. Жыл ішінде Чинрю мен Станичники ансамбльдерінің шығармашылығы республикамыздағы этностар мәдениетінің қарқынды дамуына септігін тегізді. Бүгінде бұл ұжымдардың мүшелерін Қазақстанның бүкіл халқының бейбітшілік пен келісімде өмір сүруі идеясы біріктіріп отыр. Еліміздің басты медиа орталығының киноконцерттік залында көп халық жиналды. Қонақтар арасында парламент депутаттары мен қоғам қайраткерлерін байқауға болады. Олардың барлығы бұқаралық ақпарат құралын 15 жылдық мерейтойымен құттықтауға келді. Ахыска түрік этномәдени бірлестігінің ресми басылымы. Біздің газет тек Қазақстанда ғана шығарылмайды. Ол Ахыска түріктері тұрып жатқан 10 елге таратылады. Сондықтан бізге Ақш, Ресей және Түркия елдеріндегі оқырмандарымыз хат жазады.
әр өңірде тілшілеріміз бар. Ахыска газеті Қазақстан халқы ассамблеясының қолдауымен қазақ, орыс және түрік тілдерінде шығарылады. Басылым беттерінде республикамыздың тыныс тіршілігі баяндалады. Бұл газет түрік халқы этносының бірігуіне зор әсерін тигізіп отыр. Сондай-ақ Қазақстанда тұрып жатқан барлық этностардың өмірінде үлкен рөлге ие. Газет арқылы біз еліміздің, президентіміздің саясатын бұқара халыққа жеткіземіз. Түрік этномәдени орталығы еліміздің барлық саяси, экономикалық, әлеуметтік бағдарламаларына қатысады. Әр басылымда адамдар мен елде болып жатқан маңызды оқиғалар жайлы баяндалады. Қазақстанда тұрып жатқан түріктер туралы ғана жазу өзекті емес. Бүкіл Қазақстан халқы жайлы жазу керек. Өткен сессияда елбасы Қазақстан халқы ассамблеясы ол 17 миллион адам деген болатын. Сондықтан түріктер туралы бөлек жазудың қажеттілігі жоқ. Сондықтан біз кез келген маңызды оқиға жайлы ақпарат береміз. Бірақ та осында тұрып жатқан түрік халқы жайлы ешқашан ұмытпаймыз. Біздің елімізде әр этностың өз тілін үйренуге, мәдениетін дамытуға, дәстүрлері мен әдет-ғұрыптарын сақтап қалуға барлық мүмкіндіктер жасалған. Әр этнос өзінің тілінде газеттер ашалады. Ахыска осындай 37 басылымның бірі. Газет 2000 жылы 19 қазанда ашылған. Ол Қазақстан халқы ассамблеясының қолдауымен шығады. 2007 жылы бұл газет этномәдени бірлестіктердің бұқаралық ақпарат құралдары арасында азаматтық бейбітшілік пен ұлтаралық келісім тақырыбында ұйымдастырылған байқаудың жеңімпаз атанды. Ол әлеуметтік мәдени бағытта өтті. Этномәдени бірлестіктердің газеттері этнос араларындағы көпірге айналды. Ол байланыс түрі шараларға ұласты. Осындай шаралардың бірі елордамызда Ресей ғылым және мәдениет орталығының концерттік алаңында өтті. Бүкіл әлем балалар тілінде сөйлейді. Екінші балалар және жастар әдеби музыкалық шығармашылығы фестивалі осылай деп аталады. Бұл шара Қазақстан халқы ассамблеясының жыл аясында өткізілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, фестивальдің басты мақсаты дарынды жастарды іздеп, олардың шығармашылығының дамуына әсер ету. Сонымен қатар бұл жоба түрлі халықтардың мәдени дәстүрлерін сақтап қалуға бағытталған. Осы байқауда біз балалар мен олардың ата-аналарын көрдік. Өлеңдер 6 тілде шырқалды. Бұл әрине еліміздегі бейбітшілік, достық және өзара түсіністіктің бар екендігінің белгісі. Балалар мерекесі бірлестік рухымен өтті. Шара барысында республикалық славян қозғалысы, шешен ингуш вайнах этномәдени орталығы, таң татар башқұрт мәдени орталығы, возрождение неміс қоғамы мен батыра украиндық мәдени орталығының өкілдері өз өнерімен көрермен қауымды тәнті етті. Қатысушылар еліміздің түкпір-түкпірінен жиналды. Мен өзімнің 9-шы сыныпта оқитын Юлия Ляхова есімді оқушымды осы байқауға алып келдім. Ол қазақ тілінде олимпиада жеңімпазы. Осы байқауда ол ұлттық киімде қазақ тілінде туған ел туралы ән айтады. Юлия үшін, өзімнің қалам үшін өте қуаныштымын. Осындай фестивальдер қалаларда халықтарды біріктіреді. Фестивальге балалар мен жастар шығармашылық ұжымдары қатысты. Олар өздерінің төл ұлттық мәдениетін халық назарына паш етті. Балалардың өнерін құрамына мәдениет қайраткерлері, театр мамандары, хореографтар мен мәдениет танушылар кірген қазылар алқасы бағалады. Балалар вокалы және хормен ән айту. Хореография, инструменталды жанр, бейнелі өнері және бірегей жанр аталымдары бойынша бағын сынады. Әрбір қатысушының бойындағы талант көрерменнің көңілінен шықты. Мәдениеті мен әдет-ғұрыптарының әртүрлі болғанына қарамастан, адамдар арадағы қашықтықты бағындырып, Қазақстанның жерінде бейбіт өмір сүруге ниетті.